Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 368 есеп, 6 сынып, математика тамыра баспасы. Есептеңдер делінген есептейік. Біріншісі, минус 5-тен 3, минус 5-тен 1. Екі теріс сан қосындысы. Демек, минус таңбасын қоямыз, модульдарын қосамыз. 5-тен 3-ке қосамыз 5-тен 1-ді. Бөлшекті бөлшекке қосқанда бөлімдер бірдей, бөлімі сол күйде қалады да алымдарын қосамыз. 3-ке 1-ді қосамыз 4 болады, демек минус 5-тен 4. Келесі үшіншісі, минус 4-тен 1, минус 7-тен 5. Екеуді теріс сан, демек минус болады. Модульдарын қосамыз. 4-тен 1-ге қосамыз 7-тен 5-ті. Бөлімдері әртүрлі бөлшектер. Ортақ бөлімге келтіреміз. 4 пен 7 өзара жайсан, демек 2 саны көбейтінсі болады. Ортақ бөлім 4, 7, 28 болады. Және мұнда 7-тен береміз. Мұнда 4-тен береміз. 7 бөлім 7 қосылған 20. Тең болады сонда. Минус 28'den 27 oladı. Kelesi 5'incisi. Minus 4 bütün 8'den 3. Minus 2 bütün 4'ten 1. 2 ters san kosunsa minus bolat modüllerin kosamız. 4 bütün 8'den 3. Kosulgan 2 bütün 4'ten 1. Bütün bölüklerin kosamız. Minus 4'ke 2'ni kosamız 6 oladı. Ортак бөлім береміз, бөлшек бөліктерін қосамыз сөйтіп. 8 4-ке бөлінеді, демек 8-ді аламыз ортақ бөлім. Мұнда 1-ден беріледі, мұнда 2-ден беріледі. 1 үшін 3, 2 бөлім 2, 3-ке 2-ні қосамыз демек. Минус 6 бүтін 8-ден 5 болды сонда. Және 7-ншісі, минус 7-ден 3, минус 7-ден 4. Минус болады екі теріс санның қосындысы. Ортақ бөлім келтірдің қажет жоқ. 7-тен 3-ке қосамыз 7-тен 4-ті. Тең болады минус 7. 3-ке 4-ті қосамыз 7 болады. Бөлшектің сызығы басқаша бөлу деген сөз. 7-ні 7-ге бөлсек 1 болады. Демек минус 1 болады. Қалған есептерді дәл осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.